Баршаңызға сәлем, мен YouTube көрермендерім. Мен бүгін сіздерге парафиннің пайдасы жайлы бөліскелі отырмын. Парафиннің қай кезде қолданатынын, қай кезде қолданбайтынын барлығын толық айтатын боламын. Сол үшін ең алдымен каналға тіркеліп, видеоны соңына дейін көріңіз. Лайк қоюды ұмытпаңыз. Парафинді қалай үй жағдайында дайындаймыз, қалай істейміз, бәрін сіздерге айтатын боламын. Менде қазір парафиннің мынандай уже дайын түрі да, ерітілген түрі. Ал сіздер новыйдан сатып алатын болсаңыздар, бұл былай тұрады. Қазір көрсетем, менде парафин бар еді. Мінекей, мынау бізге қолданылмаған парафин, және азекилит деген болады. Ол осының қара түсі да, екеуінде пайдасы бірдей, екеуіне қолдану керек. Екеуінде аласыздар, осы менде ол қалмапты. Осындай ғана бар қазір. Бұл бізде парафин, азекилит екеуін аласыздар да, осындай паровой ыдысқа, аппаратқа салып ерітеміз. Бұндай аппарат болмаса ешқандай қиындығы жоқ. Водяной баня деп айталады ғой, ана бір ыдысты қойып, үстіне тағы да бір ыдыс қойып ермейтін, сода бір май еріткендей қылып ерітесіздер ғой, бұны кәдімгідей ше. На сияқты болады, осындай қара екеуін қосқанда осындай сұйық, осындай бір зат шығады. Толық ерітеміз. Полный ерітеміз. Сосын аз ғана сұйық май қосамыз. Бір қасық, үлкен қасықпен бір қасық сұйық май қосамыз. Еріп болғаннан кейін қолдана береміз. Толықтай ерітеміз. Менде қазір сәл бар. Ерсін. Бұл енді парафиннің пайдасына келетін болсақ, аяқ буын, тірек буындар қақсаған кезде қолданылады. Және де вальгус, в общем, қай жерде патология бар, сол жерге көбірек қолданатын ол парафин бізде, массажистерде. Мысалға, вальгус, варус, аяқтың патологиясында қолданамыз. Мысалға, болмаса аяқты ішке қарай басу, сыртқа қарай басу деген сияқты темаларда қолданамыз. Және де қақырық түсіретін кезде дренажный массаж жасаймыз ғой. Сол кезде арқаға да қоямыз осы парафинді. Дайындап алып, қазір көрсетем қалай дайындайтын сіздерге. Дайындап алып, арқаға қоямыз. Сол кезде бұлшық ет босансиды да, и біздің жасап атқан массажымыз прямой сүйекке ертерек әсер етеді, және де тезірек эффект беріледі балада. Үлкен кісілерге де қолдануға болады. Жаңағы үлкен кісілерде көп қақсайды ғой, аяқ, қолдары қақсайды, және де белдері ауырады, сол кездерде қолдануға болады. Ал енді қолданылмайтын жағдайларда, бұны давление кезінде, давлениесі бар адамдарға қолдануға болмайды. Қолданғанда және де температура кезінде қолданылмайды, бір аллергия кезінде қолданылмайды, және де қал болады ғой. Қалға не только парафин, ешқандай процедура жүрмейді, негізі электрофорез болсын, от терапия, ешқандай да қалдың үстіне терапия жүргізбейміз. Білесіздер, ол раковый точка болып саналады. Одан сайын оятып жіберіміз мүмкін да. Сол үшін қолданылмаймыз. Мен қазір үй жағдайында қалай жасауды көрсетіп жатырмын ғой. Енді үй жағдайда да, жұмыста да кәсіби түрде бір. Мен қазір, потому что өзім үйдемін. Мен қазір массажный центрда жасап жатқан жоқпын. Декретке шығуыма байланысты біраз уақыт онда жасамаймын. Қазір үйде пациенттерді үйде қабылдаймын. Сарыағаш қаласы бойынша, егер жақсы массажист іздесеңіздер, уездпен де барамын. Ютубында кірсеңіздер, WhatsApp-ым бар, Instagram бар, соларға кіріп жазсаңыздар болады. Осылай, кәдімгі пакетик бар ғой, ондай болған пакетик. Соған парафинімізді құямыз. Ыстық парафинімізді құямыз. Неғұрлым қалың болса, соғұрлым жақсы. Қазір менде әже келу керек. Әже арқасы қақпайды екен. Арқасында ауруы бар да. Соған парафин қойып беремін. Массажды
сол кісіге дайындап қойып жатырмын. Мінекей көрініп тұр ма сіздерге? Осылай осынша қыдырамыз. Пакетпен осылай қоя қоямыз, онда ешқандай қиындығы жоқ. Үйде жасасаңыз да болады, ешқандай да қиындығы жоқ. Бұның пайдасы деген өте жақсы. Бұл негізі білесіздер, иә, мұнайдан қалдық өнімі. Осыны осылай қолданамыз бұны біз. Пайдасы деген енді сан алуан, бұның пайдасы деген өте жақсы. Өте көп пайдасы. Қан айналымды жақсартады. Жаңағы бұлшықеттерді босаңсытады. Қақырық шығаруға да пайдасы бар, айттым ғой. Осын енді осылай қоямыз да, дәл осылай қоямыз да, бұның кепкенін қатқанын күтеміз ғой. Қазір бұлқылдақ тұр, иә, осылай қатады. Қазір өзі жай 7-8 минутта қатады. Қатқаннан кейін 45-50 градус болған кезде, бүйтіп ұстаған кезде білінеді ғой, қолға ше. Адам күймейтіндей болған кезде аласыздар да қолданасыздар. Қоя беретін боламыз. Мінекей қатқан жақсы. Осылай ашып қойғанымыз жақсы. Осылай жауып пакетімен осылай қоя берсек те болады. Балапанның қинам жаңағы онша-мұншасы түспейді, кір болмайды. Бірақ пакетсіз қойған негізі жақсырақ эффект береді. Сол үшін ашып қойған жақсы. Үстіп қоямыз. Одан кейін сыртынан мынаны мысалға аяққа қоятын болсақ, осылай ораймыз да аяқты пакетпен. Сыртынан фольга или пищевой пленкамен или матамен, бір жаялықпен сөйтіп орап тастаймыз. Сол кезде бүкіл суықталады. Арқаға да солай сыртын орап тастап, үстін бәрін жауып, солай қоятын боламыз. Мен бұны пациентіме арнап дайындап қойдым. Қазір келе жатыр. Пациентіме арнап қойып беретін боламын. Ал ендеше сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Егер түсінікті болмай қалған жағдайда комментарий бөлімінде жазыңыздар. Мен сіздерге қайта видео түсіремін. Түсінікті етіп түсіруге тырысамын. Аяқ буындары қақсап жүрген үлкен кісілер болса, сондай керек адамға жіберіп қойыңыздар осы видеоны. Олар да көрсін қалай жасау керектігін. Ал ендеше маған тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Лайк қойыңыздар. Келесі видеода жолыққанша.